Қолөнер шеберлерінің қиындығы. Түркістан облысында кәде сый жасайтын шеберлер өз өнімдерін сата алмай әлек. Себебі, ішкі нарықты шеттен келетін арзан қол тауарлар қаптап, олардың жасаған дүниелері өтпей қалған. Сондықтан ата кәсіпті қолға алғандар билік тарапынан қолдау болса деп отыр. Ислам Сталинбек ағаштан түйін түйген шебер. Ол домбыра, қобыз секілді саз аспаптарын жасайды. Тапсырыс болса, бесік пен ер-тұрманда шабады. Бірақ шебер соңғы уақытта ата кәсіптің тасы өрге домаламай тұрғанын айтады. Себебі дайын өнімді өткізе алмай деген. Біздің жасап атқан бұйымдарымызды ары қарай өткізу үшін де үлкендей жаңа проблемалар бар. Өткені сырттан келіп жатқан қолөнер бұйымдар болсын, жаңа Қырғызстан, Қытай елдерінен, Өзбекстан елдерінен келген бұйымдар болсын, ол бұйымдар арзан. Неге десеңіздер, енді бұны біздің істеп атқан өзіміздің қол өнер болғандықтан, бұны біз өзіміз дәріптеп бағаламасақ, оны сырттан келіп ешкім бағаламайды деп ойлаймын. Өзіміздің төл өнерімізді дамыту үшін өз қол өнерімізге қолдау керек. Шеттен келетін арзан өнім тек ағаш бұйымдардың ғана саудасын тұралатпаған. Өңірде киіз бен қыштан жасалған дүниелердің де өтуі қиын қазір. Шеберлер оның бәріне арадағы алыпсатарларды айыптап отыр. Біз енді сатушы емеспіз ғой. Біз өндіретін жасаушы шеберміз біз. Магазиндерге барсам, сатушылар одан бетер қымбаттатып жіберді дағыны, одан кейін ол өте бермейді. Біраз жылдар тұрып қалады. Ауыл шеберге өте тиімсіз, себебі біз үнемі ізденіс үстіндеміз ғой. Үнемі жұмыс жасауымыз керек, тоқтамауымыз керек. Тоқтасақ ол болмай қалады. Бізде осы еңбегімізбен бала-шағамызды бағып отырмыз дегендей. Бергіміз де келмейді магазиндерге шындап келген кезде. Өздерінің қиын жағдайын айтып шеберлер талай табалдырық тоздырған, тіпті мәселенің шешімін де ұсынған. Ол шеберлер үшін тегін туристер көп келетін аймақтардан арнайы дүңгіршектер ашып беру. Ата кәсіптен несібесін айырғандардың өні жоғарыдағыларға енді жеткен көрінеді. Туризмге бейім қалаларға арнайы бір өнім дүкендерін ашатын боламыз. Енді бізде өзіміз Қырғызстанға барған кезде мәліметтер жазып қойған. Енді ол туристке қызық қой. Жауаптылардың сөзіне сенсек, бірінші сауда орны облыс орталығы Түркістан қаласында ашылмақ. Ол үшін қазір Түркістанның мәдени рухани орталығында қолөнершілер қалашығы салынып жатыр. Туристік кешен 2,5 гектар аумақты алмақ. Ол пайдалануға берілсе, қолөнер шеберлері қалашыққа жайғасып, бұйымын сатуға мүмкіндік алады. Бірақ оның нақты қашан жүзеге асары әзірге белгісіз. Мақсұт Жарылқасын, Данияр Мәметов, Атамекен бизнес арнасы, Түркістан облысы.